14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Жаңа туған сәбиге кеудеше тігіп үйренейік. Мағыналы есімдер. Уақытты үнемді пайдалану. Кез келген ата-ана сәбиі дүние есігін ашқан кезден бастап, оны материалдық және моральдық тұрғыда шама-шарқы жеткенше қамтамасыз етеді. Дей тұрғанмен, ең алдымен киім-кешекті сатып алары анық. Дүниеге келген сәбиіңізге өз қолыңыздан тіккен кеудешені кигізуді қаласаңыз, арнамыздан алыстамаңыз. Бағдарламамыздың бүгінгі санында сәбиге кеудеше тігуді үйренеміз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін жаңа туған сәбиге арналған кеудеше тігеміз. Ол үшін бізге 30 сантиметрлік ұзындықта матада қажет. Бізде ұзындығы керекті 30 сантиметр. Ал ені бойынша 24 сантиметрді белгілеп аламыз. Мына бүгілген жерінен 9 сантиметр белгілейміз. Жең аузы 9 сантиметр, жеңнің ені. Кеудешенің ені бізде 11,5 сантиметр. Енді мына кеудешенің төменгі ені мен жең аузын домалатып әкеліп қосамыз. Біздің жағдайда жеңнің аузын домалатып қолғапшаны бірге қылып жабық қылып тігуге болады. Енді артқы бойды алдыңғы жағына қоямыз да, қайталап дәл осы артқы бойдың сызбасын қайталап сызып шығамыз. Ал мына жердегі артық кеткен қосымшаны қалдырамыз да, мына мойын ойынысымен қосамыз. Біздің артқы бойымыз бен алды бойға бойымыз дайын. Енді тігіске кірісе берсек болады. Алдыңғы бойды беттестіріп дайындап аламыз. Мына иық тігісінен бастап, тор машинкада торлап шығу керек. Біз қазір алдыңғы бойдың бір жағын артқы бойға қосып шықтық, біріктіріп тігіп. Енді екінші жағын беттестіріп оң бетімен қоямыз да, тор машинкада, яғни оверлокта торлап шығамыз. Ал енді оң беткі жағынан өмір жегін торлап шығу қажет. Енді қолдарын оң жағына қаратай аударып аламыз. Енді етегін бізге оверлоктап торлап алмыз керек.
басталған және аяқталған жердегі қалдырған жібімізді бір рет түйіп кесіп алып тастауымыз қажет. Мінекі біздің жаңадан туылған сәбиге арналған кеудешеміз дайын болды. Мінекі жаңа туған сәбиге арналған кеудешеміз дайын болды. Көріп отырғандарыңыздай, мұндай кеудешені тігу аса қиындық туғызбайды. Қажеті кішкентай көлемдегі мата және аз ғана уақыт бөлсеңіз жеткілікті. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыр еті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Ай бибі. Ай – қазақтың сөзі. Бибі – тәжік тілінде әйел, ханша деген мағынаны білдіреді. Бұл есім қыз бала сұлу, көркем болсын деген тілекпен қойылады. Асыл – араб тілінен алынған. Негіз, түбір, ақиқат, нағыз, ардақты, қымбатты, бағалы деген мағынаны білдіреді. Біріккен тұлғалы есімдер Асылбек, Асылбай, Асылхан, Асылмұрат, Асылзат, Асылқожа сынды есімдер. Заңғар үлкен, алып, зәулім, биік деген мағынаны білдіреді. Қазақтың көнеден керуен тартатын заңғар деген сөзі тура мағынасында зәулім, биік, ал ауыспалы мазмұнында зор, үлкен, мықты деген ұғымды білдіреді. Уақыт зымырап барады. Бүгінде уақытты үнемдеу туралы көп теория бар. Олардың қайсысы шындыққа жанасатынын білмейміз. Бірақ барлығымызға ойға алған мақсаттарымызды жүзеге асыру үшін көп уақыт керек екені анық. Олай болса, психологтың кеңесіне құлақ түрейік. Жалпы адамның өмірі уақытпен шектеулі. Сондықтан көп үлгіріп бір нәтижеге жету үшін біз уақытты үнемді дұрыс пайдалана білуіміз керек. Уақытты адамдар әртүрлі сезінеді. Кейбір адамдар асықпай баяу болса, кейбір адамдар өте асығыс болады. Ол олардың уақытты сезінуіне байланысты. Егер оны үйде өзіміз тексере аламыз, иә? Ол үшін алдымен секундомерді алып, бір минутқа секундомерді қоясыз. Одан кейін көзіңізді жұмып, еш есептемей, еш ойламай, уақыт туралы ойламай, санамай, жай ғана отырып, бір минутты уақытты соның өттау деген кезде көзіңізді ашасыз. Сол уақытта секундомерге қарап, сіз бір минутта аштыңыз ба, әлде одан асып кетті ма, әлде одан дейін аштыңыз ба. Соған байланысты ол сіздің сезінуіңіз, уақытты сезіну қабілетіңізді көрсетеді. Егер сіз бір минуттан ерте ашып қойсаңыз көзіңізді, яғни сіз үнемі асығып отырасыз. Сіз 2 сағатта жетем деген жерге, мысалы, 1,5 сағатта жетіп қаласыз, өйткені сіз асығып өмір сүресіз. Ал егер 1 минут 60 секундтан асып кетсе, онда сіз баяу, асықпай, кештеу уақытты шамалы баяу сезінесіз деген сөз. Жоспарды қалай құрған дұрыс? Бір парақты алып, парақты 4 бөлікке бөлесіз. Бірінші бөлігінде ең маңызды және өте шұғыл істерді жазасыз. Келесі бөлігіне маңызды, бірақ шұғыл емес істер жазасыз. Үшінші бөлігіне шұғыл, бірақ маңызды емес істер, және төртінші бөлігіне маңызды емес, және шұғыл емес істер. Төртінші бөлікті тіпті алып тастауымызға болады. Ол бізге еш маңызы жоқ, еш шұғыл емес, жалпы істеу керек еді деген біздің уақытымызды алатын істер. Оған біз тіпті көңіл бөлмей ол списікті, ол тізімді алып тастауымызға болады. Ол бізге үлкен уақытты босатады. Бұл ABCD әдісі деп аталады. Осы әдіс арқылы сіздер өз істеріңізді уақытқа байланысты жоспарлап, соны қадағалап отыруларыңызға болады.
уақытты үнемдеу үшін қандай кеңес бересіз? Баламен үйде отырған әйелдер үшін, немесе жалпы баласы отбасы бар және жұмыс басты әйелдер үшін үйді де, даланы да бірге ұстап, соның барлығына үлгіру үшін оларға бір жүйе керек. Негізі американдық Fly Lady деген әйел адамдарға арналған уақытты басқару жүйесі бар. Бұл жүйеде мынадай заңдылықтар бар. Мысалы, әр бөлмені 15 минут қана жинау. Егер күніне артық емес, кем емес, тек 15 минут уақыт бір бөлмеге жұмсайсыз. Сонда сіз уақыт өте келе, алғашқы кезде 15 минутқа сыймауыңыз мүмкін, бірақ кейін арғарай сіз сол 15 минутқа өзіңізді барыңызша, бар қабілетіңізді салып, сол 15 минуттың ішінде сол бөлмені жинап бітіруіңіз керек, иә? Сонда сіз, егер 4 бөлмелі пәтер болса, сіз бір үйіңізді, пәтеріңізді 1 сағаттың ішінде жинап тастайсыз. Оған сонда көп уақыт кетпейді. Үлкен маңызды, отбасыға маңызды істерді әр аптаның әр күніне бөлу. Мысалы, бір апталық азық-түлікті алу үшін, мысалы, жұма күні, немесе сенбі күнін арнап қою. Достарыңызбен кездесу, немесе өзіңіздің жаңағы баратын жерлеріңіз, салонға барасыз ба, немесе отбасымен демалысқа бару күнін, мысалы, ол күнін басқа күнге арнап қою. Барлық бөлменің жатын тістейді ғой, соларды ауыстыру жинауға байланысты, я, мысалы, сәрсенбі күнге қойып, сол сияқты маңызды-маңызды отбасылық үйдегі істерді әр аптаның бір күнін арнап қойсаңыз, сонда сізде отбасыға, күйеуіңізге, балаңызға, жалпы жұмысыңызға арнайтын уақытыңыз көбейеді. Екі нығмет бар. Адамның көпшілігі бұл екеуінің қадір қасиетін білмей, опық жеп, қор болады. Біріншісі денсаулық, ал екіншісі бос уақыт деген хадистің де адамдар үшін мәні зор. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Бұл екеуінің қолдан кеткеннен кейін қайтарылуы еш мүмкін болмайтындығын және аса қымбат бола тұра адамдардың ғапылдықпен қадірін білмей сорлайтындығын меңзеген. Жалпы, егер адам өзінің уақытын, уақытты сезініп, жалпы өз іс-әрекетін сол уақытқа байланысты жоспарлап құрып, өзін-өзін қадағалауға көңіл бөлетін болса, оның өмірінің сапасы да кіреді, сәні де кіреді және ол жалпы өмірде үлкен жетістіктерге жетеді деп сенемін. Өмір жер бетіндегі тіршілік иелерінің барлығына берілген тең сыбаға. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, тағы бір хадисінде «Бес нәрсе келместен бұрын, мына бесеудің қадірін біліңдер» деген. Қаусаған қарттықтан бұрын шелкілдеген жастықтың, сырқаттан бұрын денсаулықтың, кедейліктен бұрын байлықтың, қарбаластан бұрын бос уақыттың, өлместен бұрын өмірдің деген өсиет айтқан. Қадірлі көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.